Өңірдегі коронавирусқа қатысты жағдайға тоқталсақ, коронавирус жұқтырғандардың саны біртіндеп азайып келеді. Өткен тәулікте өңірде қауіпті инфекцияны жұқтырудың 76 жағдай тіркелді. Әлі күнге дейін облыс орталығы тұрғындарынан вирус көп анықталуда. Осы жолы 27 адамның ПТР-тесті оң нәтиже берген. Аудандар арасында Қызылжар ауданы 15, Айыртау ауданы 8 жағдаймен көш бастап тұр. Жалпы облыс бойынша осы күнге дейін 22293 адам ауырды. Бүгінде 75 науқастың жағдайы ауыр. Тек соңғы тәулікте 2 адам COVID-19-дан көз жұмды. Коронавирус басталғалы жалпы 142 жерлесіміз қауіпті инфекциядан қайтыс болды. Қазір жұқпалы аурулар ауруханасы 41%-ға жүктелген, онда 702 адам ем алып жатыр. Жалпы облыс бойынша вакцинаның бірінші компонентін 224054 адам алды, ал 194398 адам екпенің толық курсынан өтті.